Сәлем достар, келесі сабаққа қош келдіңіздер. Және бұл сабақта Cisco компаниясының басты бәсекелестері кәсіпорындарда кездесетін желі тауарларын, яғни свитчтерді, роутерлерді. Енді бұны орыс тілінде коммутатор, сондай-ақ маршрутизатор деп айтып жатады. Сондықтан осы екі тауарды ұсынатын басқа компаниялармен танысып көрейік. Соның ішінде тағы да бір америкалық компания, Juniper компаниясын айтуға болады. Және бұл компанияның да ұсынатын сертификаттау бағдарламасы бар. Енді сертификаттауына келетін болсақ, яғни мына жерде мен бір парақша жасап қойдым, және осы парақшаға көз жүгіртейік. Және бұл жерден көретініміз Juniper Networks сертификаттау бағдарламасы дейді. Және сертификаттау, яғни сертификациялау трекс дейді, яғни сертификацияға арнаған бірнеше бағды, соның ішінде мысалы Enterprise Routing and Switching, яғни корпорацияларда, ірі ұйымдарда қолданылатын роутерлер және свитчтерді басқаратын маман. Сондай-ақ, яғни бұл жерде байқап отырсаңыздар, Junos Track дейді, яғни Junos деп аталынатын бағытта жұмыс жасайсыз. Сондай-ақ, қауіпсіздік саласында дата-центр немесе сервис провайдерлердегі роутерлермен, свитчтермен жұмыс жасайтын мамандар, яғни Қазақстан Республикасының көлемінде ең ірі провайдерлердің бірі Қазақтелекомда жұмыс жасайтын мамандар осы сертификатты алуы, яғни мүмкін. Одан басқа, мысалы, яғни Wide Area Network, яғни WAN, үлкен ара қашықтықтағы желіні дизайн жасайтын мамандар, немесе қауіпсіздік саласында Firewall, VPN-мен жұмыс жасайтын мамандар, қауіпсіздік саласында сондай-ақ тағы да басқа технологияларда басқаратын, жұмыс жасайтын маман ретінде сертификат алсаңыз болады дейді. Енді Juniper компаниясының тауарлары, сондай-ақ оның сертификаттары жайында болашақта кеңірек оқып, танысып, оған қайта ораламыз деген ойдамын. Енді келесі мысалы компания, Mikrotik компаниясын таныстырып кетейін. Яғни Mikrotik компаниясы бұл да осы желі саласындағы технологиялар шығарады, яғни тауарлар шығарады. Соның ішінде бұл компанияның роутерлері кеңінен танымал болып келе жатыр. Яғни шынын айтсам, бұл компаниямен де мен осыдан бірнеше уақыт бұрын ғана таныстым. Және бұл компанияның ұсынатын сертификаттары, яғни тағы да көретініміз осы Mikrotik Certified Network Associate дейді, яғни желі саласындағы әріптес маман, сондай-ақ роутинг инженер, яғни роутермен жұмыс жасайтын маман, немесе сымсыз байланыс, сондай-ақ IP 6 нұсқасымен жұмыс жасайтын маман, немесе басқа да инженерлік деңгейдегі сертификатқа тапсыруға мүмкіндігіңіз бар екен. Және Mikrotik компаниясының тауарлары бір жағынан орта немесе кіші бизнесте кеңінен қолданылып, кеңінен кездесіп жатуы мүмкін. Сондай-ақ Mikrotik, Juniper немесе Cisco компаниясының ұсынып отырған тауарларынан басқа сіздер мысалы D-Link немесе өзіміздің үйде қолданылатын кішігірім роутерлер, яғни кіші бизнеске немесе үйде қолдануға арналған тауарларды шығаратын компаниялардың, яғни бағдарламалармен, тауарлармен кездесіп жатуыңыз мүмкін. Соның ішінде мысалы D-Link, TP-Link немесе Huawei, ZTE сияқты компаниялардың тауарлары кездеседі. Енді бұл компаниялардың тауарлары, сондай-ақ сертификациясы жайында мен шынымды айтсам мағлұмат жоқ. Оны болашақта мен тағы да іздестіріп, қарастырып көрермін. Алайда ең танымал, ең сұранысқа ие және де кең кездесетін сертификация жүйесі осы Cisco компаниясы, одан соң Juniper, Mikrotik компанияларын айтуға болады. Олай болса, келесі сабақта мен осы ең ірі компаниялардың тағы бірі Oracle компаниясының сертификаттары, сондай-ақ Oracle компаниясының ұсынып отырған тауарлары жайында қысқаша мағлұмат беріп кетейін. Олай болса, келесі сабақта кездескенше мен сіздермен әзірге қоштасамын.